күндердің төресі жұмада Нұрсұлтан Назарбаев пен Реджеп Тайып Ердоған қоңыр салқын елордадан жанға жайлы Түркістанға барып кетті. Қожа Ахмет Яссауи кесенесіне зиярат етті. Бұл дәуірлер сынағанда, өзгелер билегенде, замандар илегенде, кескіні сыр берсе де, кепиеті қашпаған еңселі кесене. Жеті ғасыр бойы қазақтың қым-қиғаш тарихының куәгері. Не бар боламыз, я бордай тозамыз деп тұрған қыл көпір кезеңдерде негізгі шешімдер қабылданған қасиетті мекен. Онда Яссауи ғана емес, қазақтың 22 ханы, билері мен батырлары, игі жақсылары жерленген. Тұтас алғанда Түркістан бүкіл түркі дүниесі үшін құтты топырақ қой. Біз Түркістанды ту ету арқылы бүкіл түркі мемлекеттерінің жақындасуына жол ашамыз. Президенттер қазақ хандарының шежіресін баяндайтын экспонаттарды көрді. Жалпы аумағы 424 гектарға жайылған Әзірет Сұлтан мәдени тарихи қорық мұражайына келетін туристердің жылма-жыл көбейіп келеді саны. Былтыр 950 мың адам зиярат етіпті. Президенттер сапарына орай Түркістанда жаңа мешіт те ашылды. Бір мезгілде 2000 адам иық жанастыра намаз оқи алады. Қос президент Алла үйінің ашылу салтанатына қатысып, Құран қайырды. Еңселі мешіттің күмбезі жерден 31 метр, мұнарасы 33 метр. Бір байқағанымыз, негізгі бөлменің қапталындағы қос қабырға әйнектен әсері кеңдікті сездіреді. Түркістан секілді климаты жұмсақ мекенге жара бақтыр. Мешіт құрылысын түрік тарабы қаржыландырған, құны 12 миллион ақш долларына тең. Түркия қаржыландырған. Екі президент Қазақ-Түрік университетіне барды. Бұл түркі тілдес мемлекеттер арасында халықаралық мәртебеге ие алғашқы оқу орны. Яссауи атында 8500 шәкірт білім алады. Қазақ, түрік, орыс, ағылшын тілдерінде. Қос президент ессел кітапқа тілек қалдырды, сосын жастармен кездесті. Университет ұжымы Ердоғанға университеттің құрметті профессоры атағын тапсырды. Енді ілтипат қой бұл.